достық адамдардың бір-біріне адал, қалтқысыз сеніп, бір мүдделі ортақ көзқараста болатын қасиеті. Ол өзара жауапкершілік пен қамқорлықтың, рухани жақындықтың белгісі. Осынау маңызды ұғымның бала өмірінде де алар орны ерекше. Баламыз кіммен дос, олардың жақсы жолдас таңдауына қаншалықты ықпал ете аламыз? Жастәурен бағдарламасының кезекті саны мектептегі достар жайлы болмақ. Санжар мен Али, олар өздерін айрылмас доспыз деп есептейді. Олардың достығы тіпті ата-аналарының достығына жалғасқан. Мамандардың айтуынша, баланың жақсы достаңдауына ең әуелі ата-ана жауапты. Егер балаңыз сізді айналшықтап, жаныңыздан шықпай қойса, демек оған сіздің назарыңыз жеткіліксіз болғаны. Мұндай сәтте оған бей-жай қарамағаныңыз жөн. Балаңыздың кез келген сәтте сырласар досы өзіңіз болуыңыз керек. Сонда ол шешімін іздеген бар сұрақтың жауабын өзгеден емес, сізден табатын болады. Оның кіммен сөйлесіп, не нәрсеге қызығатынын үнемі досындай әңгімелесу арқылы біле аласыз. Сонда ғана ол сізге өтірік айтпай, керісінше ағынан жарылып, ашыла түседі. Балалар өзі досты өзі таңдайды. Көшеде болсын, мектепте болсын, оған ешқандай шектеу қоя алмаймыз. Өзіне, өзінің жан байлығына, өзінің дүниесіне жақын баламен дос болады деп ойлаймын. Сондықтан да мен екі ұлым бар өзімнің, сол ұлдарыммен, ұлдарымның достарын білемін. Сол достар қандай достар, соларды қадағалаймын мен. Олардың қандай отбасынан шыққан, қандай ата-аналары қандай олардың, соны қадағалап отырамын, және де ол отбасылармен біз жақсы араласып кеттік десек те болады. Ол балалар осында келіп тұрады, ата-аналары да келіп тұрады, жақсы араласамыз. Балалар кіммен дос боларын өздері шешіп алатыны рас, алайда әлеуметтік деңгейге қарап дос болатындар да кездесіп жатады. Баламызға ешкім әлімжеттік жасамасын, есесін жібермейтін батыл, физикалық тұрғыдан мықты болсын деген мақсатпен спорттық үйірмелерге көбірек беріп жатамыз. Дегенмен, тұлғалық сипаты мен адамгершілік қасиетінің де жоғары болуына назар аударғанымыз жөн. Оның мейірімді, кешірімді, әрі ақылды қасиеті өзге балаларға үлгі болып, ортасының жақсаруына ықпал етері анық. Менің досым Абзал, ол өте жақсы бала. Маған оның сыпайы түрде сөйлескені және де барлық балалармен дос болғаны ұнайды. Менің ең алғашқы досым, ол менің анам. Ол маған керек кезде өзінің ақылын айтып отырады. Анам менің қандай жағдайда болсам да ол маған көмектеседі, ақыл береді, кеңес береді. Ол менің ең алғашқы досым ғана емес, ол сырласым. Мен оған өзімнің, мысалы, мектептегі қиыншылықтарымды айтамын. Ол маған өзінің нұсқауын береді. Мен оның ақылына жүгініп, ол қиыншылықтан шығам. Сыныптағы барлық бала бірдей болмағандықтан өзара келіспеушілік туары сөзсіз. Осы тұста ұстаздардың берер көмегі мол. Олар достық тақырыбында түрлі шаралар мен тәрбие сағаттарын өткізіп, тұлғаны жан жақты тәрбиелеуге зор күш салады. Сыныпта жалпылама алған кезде бізде қарым-қатынастары өте нашарлау оқушылар болды. Бір-бірімен егесіп қалатын оқушылар болған. Олар белгілі бір тапсырмаларды бірге орындауға, топтық жұмыс жасау арқылы және сыныптағы түрлі іс-шараларға белсене қатысудың нәтижесінде ол оқушыларымыз бір-бірімен бірігіп, ауызбіршілікте тіл табыса білді. Енді осы оқушыларымыз, мысалы, қазір алып қарайтын болсақ, би өнеріне де қатысады. Түрлі өнер саласы болсын, мектепте қоғамдық іс-шараларға белсене атсалысады. Сол арқылы өздерімен бір-бірімен жақын қарым-қатынаста болып, достасып кетті. Қазір ол оқушыларымызды біз мектепте үлгі тұтамыз.
қазақтың дәстүрлі әдеп жүйесінде достыққа үлкен көңіл бөледі. Досы көпті жау алмайды, ақылы көпті дау алмайды деген аталы сөз содан қалса керек. Мамандардың айтуынша, ата-анасының мейірімі мен махаббатына шомылып өскен бала өз ортасында да мейірімді, жұмсақ болады. Ешқашан да балаға сенің досың жаман деп айтуға болмайды. Өйткені балаға досты біз таңдамаймыз. Бала досты өзі таңдайды. Әр қашанда балаға тек қана оның ойын, онымен санасып, онымен пікірлесіп, онымен әр қашанда әңгіме барысында ғана баланың досының қандай екенін, қандай достар бар екенін білуге болады. Ал енді балаға сен досың бірден жаман десең, ол мысалға баланың ол ой түйеді. Баланың біз керісінше баланы жаман жаққа қарай жағымсыз қасиеттер пайда болады балада. Яғни менмендік, тәкаппарлық деген сияқты нәрсеге үйретеміз. Жақсы бала тұқымында жақсы тәрбие көрген бала, оны қанша көшедегі достары оны азғырып жаман нәрсеге үйретсе де ол бала жаман нәрсеге бармайды. Өйткені ол тұқымында егер оның отбасында жақсы тәлім тәрбие көрген болса. Ал енді әрине керісінше болады мысалғашы жаңағы отбасында жаман дөрекі әр қашанда балағат сөз естіген отбасындағы бала, ол керісінше жақсы отбасындағы баламен дос болса, мүмкін ол сол отбасына қызығып, мүмкін ол да сол отбасындағы балаға ұқсас болып, өзінің тәрбиесін дұрыстауы мүмкін. Бірақ дегенмен де ең бірінші отбасында бала атана өзінің тәрбиесіне үлкен көңіл бөле отырып, баласының тәрбиесіне балаға үлгі болу керек. Балаға үлгі болған жағдайда ол бала ешқашанда өзіне жаман дос таңдамайды. Нағыз достық кісіге шабыт беріп, өмірде кездесетін түрлі сәтсіздіктерге мойымауға басқа түскен қайғы мен қиыншылықты бірге көтеруге жәрдемдеседі, дейді танымал тұлғалар. Дос болған адам өзімен бір тағдырлас, ұқсатын, түсінісе алатын, соныменен ғана дос болады. Ал дос деген ол жолдас дегендер көп болуы мүмкін. Мысалы, мектепте оқығанда бәрі де саған жолдас, ешқайсының жаттығы жоқ. Бірақ соның біреуіменен, бір-екеуіменен етене сен жақын боласың, ой бөлісесің. Қай кезде сенің ойыңды ұғады, ал сол ұғатын адаммен ұғыса алатын менен ұзақ дос боласың. Ол оның достықтың екі жақтан бірдей болады. Егер достық досың сенің де жан дүниеңді түсінсе, сен досыңның жан дүниесін түсінсе, мен сол кезде достығыңыз мәңгілік ұзаққа созылады. Мысалы, өз басымға неде мектептегі жақын, етене жақын, ой бөлісетін, бәрімен де мен жақсы болдым. Мәсірсе, қыздардың ішіндегі осын күшейім бар, Шымкентте тұрады. Енді ол да 70-тен асып, бәрімізде сол 80-ге аяқ басып келе жатқан жандарымыз. Мектепке барғаннан кейін олар дос деп бастайды жаңағыдай, мектеп хабарласқан кезде мен досым деп, сол кіммен жүргендерін жақсы қадағалап, мысалы телефондарын тексеріп, контактілерін қарап, мысалы деп өзім ойлаймын, мен мысалы өзімді алатын болсам, мен ұлыммен кәдімгі емін-еркін сөйлесем, ашық сөйлесем. Мысалға көліктегі атқан кезде де біраз сұрақтар қойып сөйлесем. Неге? Себебі баланы ашу керек деген өзімнің ойым. Қыздарымен сөйлескен кезде де мысалға әртүрлі сұрақтар қоям. Мысалға интернетке кірген кезде де қазір мысалға интернетке кірсең әртүрлі жабайлар шығып кетеді ғой. Сол себептен шама келгенше уақытпен бөліп сабақтарын өзі сол интернет жүйесін дайындайтын кезде сол кезде ғана кіргізген кезде қастарында болып өздерін жеке тастап кетпей. Жақсы жолдас ізгілікке жетелейді, жаман жолдас кесел мінезге үйретеді. Жақсы жолдас кемшілігіңді жасырып, қателігіңді жоюға жәрдемдеседі. Ұлт болашағы болған жас жеткіншектеріміздің жақсы жолдас болуы тек мектептегі тәрбиеге ғана емес, ортасы сіз бен бізге тікелей қатысты екенін ұмытпайық.